Саламатсыздар ма Қазырал арқасы? Менің атым Бейсекенов Даниал. Мен Қызылорда қаласы оқушылар сарайында 3D макетке қатысамын. Бұл макеттің аты Искандер М. Мен басқа да бір көліктер жасағам, мысалы Хаммер, танк, бірақ мен бұны таңдадым. Искандер М. Искандер М Совет үкіметінде жақсы пайдаланған. Оның ұшу қашықтығы 5500 километрге дейін жетеді. Оның басқа да түрлері бар, мысалы Искандер К және тағы басқалары. ақш елі осы Искандер М-нен қауіптенгендіктен 2000-3000 километр арақашықтықта ұстауды талап еткен. Қару-жарақ, әскери базаны, шалондарын, әскери базы мен әскери әуе ұшағын бір мезетте жоқ қыла алады. Моделінде бұрынғы версиясында 2 ракета болған, оның салмағы 3,5 тонна дейін жетеді. Ал қазіргі модельде бір ғана ракета, бірақ оның салмағы 500 килограмм, зона действиясы 1 болады. Бұның салмағын біз 7 есе азайттық, күші бірақ бірдей. Бұл жерде 2 тау бейнеленген, ортасында өзен. Мына жерде біздің штабымыз, мынау біздің техникамыз, мынау жауларымыз. Бұл жерде карта көріп отырғаныңыздай, мынау клеткалар, бұл клеткалар жердің координатасы. Мына жерде жау орналасқан, мына жерде біздің штаб. Жауға бару үшін бізге күш жетпеуі де мүмкін. Мына жерде біздің көлігімізбен рация арқылы хабарлаймыз. Біздің штаб Искандер М-ге қандай траектория, радиусқа ататына бұйрық береді. Компасқа сүйене отырып, картаға қарап, 4 пен 2,5-нің түйіскен орнын алып атқылайды. Соның көмегімен біз нысанды жоямыз. Бұл макетті мен ПВХ-дан жасадым. Бұның ақпанның басында бастадым. Дөңгелектері ПВХ-дан айналады. Әрі қарай мен бұған мотор салғым келіп, мен неқа ремен орнатып, моторды салғым келеді. Алдағы уақытта неқа құрылғы қойып, өзі ашылатын болам. Мына ракетасы да көтеріледі бұлай, құрылғы арқылы. Міне Қазылар алқасы мен істегенім. Сіздерге көп рахмет. Жұмысымды ұсындым. Сіздер уақыт бөлгендеріңізге көп рахмет.